Венесуэла президенті бағаны еш себепсіз өсіретін дүкендерге қарсы науқан бастағалы 100-ден астам кәсіпкердің тұтқындалғанын жариялады. Николас Мадуро электротехника және өзге де тауарлар құнының артуына буржуазияны кінәлап отыр. Және де президент бұл бизнестің табысын 15-30%-дан аспауын көздейді. Айта кетсек, қыркүйекте Венесуэла үкіметі елдегі қаржы дағдарысымен күрес жүргізу үшін экономиканы қорғау агенттігін құрған болатын.